1988 жылдың наурыз айында осы мына біз қазір сөйлеп отырған мемлекеттік архивтің басшысы Марат Қасанаев Россияда тұратын Татьяна Невадовская дейтін кейуананың өлеңмен жазылған хатын жариялады Ленинская смена газетінде. Татьяна Невадовская қыз кезінде Қазақстанда 32 жылы өз көзімен көрген аштық суреттерін фотоға тартқан екен. Сол Татьяна 30 жылдары Қазақстанда өмір сүріпті. Ол кезде 19 жаста екен. Ал Ленинская смена газетіне басылған аштық туралы әйгілі өлең көз алдында мұзғырсанған өліктер сұлық қалды, шырылдаған сәбилер суып қалған омырауды тырмалап деп басталып. Білмейді олар Мәскеу жақта той тойлап, мәз-мейрам боп, астық жиып жатқан деп жалғасып кете барар еді. Совет заманында ашаршылықты сөз ету міне осынау шумақтардан басталса керек. жылы қараша айында Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты бүкілодақтық конференция өткізеді. Қазақстан мен Орта Азиядағы жұмдастырудың тарихы мен тағылымы тақырыбында сол жолы қазақ даласындағы ашаршылықты зерттеу мәселесі талқыланады. 1991 жылы белгілі тарихшы, сол кездегі халық депутаты Манаш Қозыбаев жоғарғы кеңесте сөз алып, ашаршылық мәселесін күн тәртібіне қояды. Сөйтіп 91 жылы 11 қарашада арнайы үкіметтік комиссия құрылған. Комиссия төрағасы жаңағы Манаш Қозыбаев, комиссияның мүшелеріне сол кездегі министрліктер мен ведомстволардың басшыларын енгіздірттік әдейі біздің ұсынысымыз. Ең бірінші кезекте ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы, ішкі істер министрі, бас прокурор, жоғарғы соттың төрағасы, міне осындай адамдарды енгіздік. Себебі соларды сол мекемелердің архивтерінің құжаттарын қарау керек болды. Атаулы ведомстволардың архивіне түрен салған зерттеуші ғалымдардың алдынан ашаршылықтың ашық шындығы айқара ашыла берген. Зауал ел жадында қалып, ауыздан ауызға сыбырмен ғана көшкен қаралы суреттерден де жүз есе жойқын екен. Алғашқы сүргінді қазақ 1917 жылғы қазан төңкерісінен кейін ақ қарсы алыпты. Қырсық бір айналдырғанда шыр айналдырып, қазан төңкерісінен кейін азамат соғысы басталады. Қазақ даласы сол соғыстың табанына түседі. Ел үшін сүзек жайлап, оңтүстік өңірлерде егін шықпай қалады. Оның үстіне 1918 жылдың 13 мамырынан большевиктер үкіметінің азық-түлік тәркілеу саясаты күш алады. Диқаншылығы мәз емес, күні төрт түлікке қарап отырған қазақтың малы талауға түседі. Сөйтіп 17 жылы Түркістан өлкесін жайлаған аштық 21 жылға қарай Қазақстанды да жалмай түскен. Ол кезде бір қиын жыл болған, астық шықпай қалды. Сол кезде міне астықты мына көшпелі халыққа береміз бе, бермейміз бе деген әңгіме туып, сол кезде нақ қарсылықтар туа бастаған болатын бізге. Мына марксистік тұрғыдан болашағы жоқ, экономикасы әлі жуас халықты асырағаннан гөрі бізге әлемдік революция жасайтын қызыл армияны асыраған әлдеқайда тиімді деген көзқарас ұстанған болатын. Ауылды қызылдар да тонайтын, ауылды ақтар да тонайтын. Тонап қана қоймай, сол халықтың ар ұжданына қол салып, оны мал ретінде таптап кетті деуге болады. Мінекей осындай жағдайда 21 жылы бұл 3-4 жылға созылған ашаршылық шырқау шегіне жетті. Қазақтар марксистік тұрғыдан әлжуаз, онсыз да өліп бітуі тиіс. Сондықтан аштықпен күресіп, қаражат шашудың қажеті жоқ. Одан да революция үшін майданды қолдау маңызды. Түркістандағы төңкеріс жетекшілерінің бірі Иван Таболин Түркістан орталық комитетінің мәжілісінде дәл осылай деген болатын. Ал алаш азаматтары зауал кешкен жұртын ажал шеңгелінен құтқарудың қамына көшеді. Міржақып Дулатов Абай журналында аш жалаңаш қазақ қырғыз бауырларға жұрттан жеткілікті жылу жиып, рулы елімізді өлімнен сақтап қалу мақсатымен Семей облысының Алаш қаласында қазақ комитеті һәм жастардың жанар атты ұйымы басшылық етіп қауым жасады деп жария қылады. 21 жылдың аяғында қазақ зиялылары, оның ішінде алаш азаматтары, кешегі алаш орданың мүшесі болған азаматтар комиссия құрып, Қазақстанның барлық облыстарында халық санағын өздерінше жүргізген. Сол комиссияның қорытындысын Мұхтар Әуезов 21 жылы Ташкентте өткен қазақ құрылтайында жариялады. Ол айтады, 1,700,000 қазақ қырылды. Оның 1,000,000 ересек адамдар болса, 700,000 жас балалар болды. Бұл кезде ұйым бастығы Әлихан Бөкейханов
көмекшісі Мұқаш Поштайұлы, комитет төрағасы Міржақып Дулатып, орынбасары Жүсіпбек Аймауытов, хатшысы Мұхтар Әуезов болып 7000 сом қаражат жиған. Ахмет Байтұрсыновтың бастамасымен Қазақстан мен Түркістан деңгейінде аштарға көмек комитеті жасақталған. Әлихан Шыңғыстауды, Міржақып Семей өзін, Мұхтар Ертіс бойын, Жүсіпбек Баянауылды 2-3 ай адақтап 15000 ірі қара жиған. Оны Торғай, Ырғыз, Қостанай уездеріндегі Орал губерниясының біраз бөлігіндегі ашыққан елге таратып берген. Өкінішке қарай, осыншама тырбанғанның өзінде 1,700,000 адамнан айырылған қазақтың қазан төңкерісінен бергі 5 жылы Ілияс Жансүгіров айтпақшы, өз баласын өз үйтіп сирағын жеп, көр азабын тірдей көрумен өтті. Анау 1917 жылы Қазан революциясынан кейін орнаған кеңес мемлекеті батыс елдерінен өзгеше, саяси, экономикалық құрылымы өзгеше мемлекет болатын. Сондықтан оған әрине сол революция сол өз елдеріне де тарап кетпес үшін жан-жақтан Америка Құрама Штаттары, Ұлыбритания, Франция сияқты мемлекеттер экономикалық блокада жасады. Британия дипломатиялық байланысты шорт кесіп, 1929 жылдар тіпті Ресеймен соғыс жағдайына дейін аңдасады. АқШ 33 жылға дейін тым-тырыс жатып алады. Осылайша батыс алпауыттарынан қарыз алып, артта қалған аграрлық Ресейді алдыңғы қатарлы индустриялы елге айналдырам деген Сталиннің есегі дәмесі күл талқан болады. Көзі қарауытқан коммунистер ендігі қайырды ауыл шаруашылығынан күткен. Ал шаруа жайы мен қара шекпендерді қара шегіртке шығаптатсаң да шеті кетілмейтін байтақ қоныс қазақта ғана бар еді. Патша заманында басталған Столыпиндік отарлау реформасының большевиктер тұсындағы сталиндік жалғасы осылай қолға алынады. ...1927 жылы Мәскеуге келген ағылшын шахтерлар кәсіподақ делегациясының алдында Сталин, «Бізде социализм күннен күнге нығаюда, бірақ біз биыл астық науқанын орындай алмадық, оған кесірін тигізген кулактар» деп мәлімдейді. Мұртты көсемнің осынау бір ауыз емеуріні Қазақ атқару комитетінің 1928 жылы 27 тамыз күнгі аса ірі бай шаруашылықтар мен жартылай федалдарды кәмпескелеу және жер аудару туралы декретін айналып шыға келеді. Байлардың қолында бар мүлкін тартып алып өздерін жер аударып жіберді. Байлардың мүлкін қайтты. Кедейге берді, кедейге бермеген ортақтастырды да, сол ортақ мал енді жоқ қой оны. Оны түк қоймай сойып, түк қоймай ет қып Мәскеуге арттырып жіберді. 28 жылы күзде үлкен тәркілеу өтті. Оған енді қарсыласады-ау, қарсы пікір айтады-ау дегеннің бәрін қоса ыстығыла бастады. Алашша ойлау, тәркілеуге қарсылық жасаушылар, тағы сол сияқты деген желеуменен 28 жылдың күзінен біздің алаш қайраткерлерін тұтқындай бастады. Қазақстанда 700-ге жуық ірі шаруашылықтың ірі қараға шаққанда 150,000 бас, немесе 1,5 миллион ұсақ малы талауға түсіп, қазақтың мыңдайдаған байлары тұқым тұяғымен жер аударылған. Онымен қоймай, 1927 жылғы Коммунистік партияның 15-ші съезінде мақұлданып, 32 жылдың көктеміне дейін елдің шаруашылығы жеке қожалықтан ұжымдық шаруашылыққа айналып үлгеруі тиіс деген желеумен ұжымдастыру науқаны басталып кеткен болатын. Ал басты кәсібі малшылық, бар тіршілігі төрт түлікке қараған қазақтың өре түрегелмеске шарасы жоқ еді. Коллективизация жылдарында болған көтерілістер бар. Созақ, Ада, Ябралы, тағы басқа көтерілістер. Сол көтерілістер, бандиттік көтерілістер дейді, бұлар 15 ауданда совет үкіметін құлатты. 34 мың адам қатысты. Бұл менің сипырым емес, Голощекиннің Сталинге жазған хатынан алған. 1932 жыл 9 қыркүйекте жазған. Орталық үшін осылай деп қаралы фактілермен басталған хат ары қарай көңілді ноталар құласар еді. Өйткені Қазақстанды басқаруға келген күні-ақ қазаққа деген қара ниетін анық аңғартқан Голощекин социализм құрылысына қарсы тұрғысы келгеннің бәрі жер жастанғанын мақтана баяндайды. Ұжақтың мәлімдеуінше ұжымдастыру науқанын теріс көрген 165 мың қазақтың табжау ретінде көз жойылған. Голощекиннің ақпан төңкерісіне дейінгі өмірі қуғын сүргінмен өткен. 6 жылда 7 рет абақты көрген қаны бұзық, зұлымдығы зіл батпан адам еді. Қазақ оны қужаға атандырғанда өзіне төнген ажал сұлбасын анық аңдаса керек. 1918 жылы 2-ші Николай патшаны жанұясымен бірге жаһаннамға жіберу арқылы партияластарының сеніміне кірген ол 25 жылы Қазақстанның тізгінін алады. 25 жылы күзде бізге орталықтан Голощекин келді басшылыққа.
сол орталықтың эмиссары ол мүлдем басқа саясат жүргізді. Өйткені орталықтан олар қазақтың жай күйін әбден зерттеп келген өзінше, олар жалпы сана сезімін қырнап, бір белгілі бір ойлау пайымын қалыптастыру, оларды тек коммунистік тұрғыда былай қараған уақытта даярлау мәселесімен келген. Келе Қазан революциясы қазақ ауылдарын айналып өтіпті деп байбалам салып, Сталинге өзінің алдағы саяси бағытын нұсқап хат жазып, батасын алып, кіші Қазан тобалаңын бастап кеп жібереді. Олар ойлап-ойлап Америкадағы мына индустрияны қалай қырған ағыл нелер американдықтар. Сол тәсілді пайдаланбақ болған ғой. Пайдаланған ғой соны. Американдықтар сол индустриямен соғысып, жаңа мұрғынан кейін бұлар не істеу керек еді? Олар тау-тасқа тығылып қалады жаңа. Өздері мерген болады, жауынгер болады. Сонда бұлар ойлап-ойлап ана жейтін тамағын құрту керек дейді. Бизон болмаса үндісте болмайды дейтін америкалық тәсілдің сталиндік нұсқасымен әуелі қазақтың ірі байлары мен орта шаруаларын туталақай қылды. Одан соң ұжымдастыру дүрбелеңі мен Жарлы Жабықайдың көтерем торпағына дейін қисықтырып колхоз меншігін өткізді. Бір-бірінен күншілік жерде отырған ауылдарды қыс ішінде күштеп көшіре бастады. Қарсыласар дәрмен жоқ еді. Қазақ өлкелік комитетінің хатшысы Галиудовтың колхоздасуды жылдамдату үшін теріс пиғылды 15-20 адамды атып тастауға болады дейтін сөзі газетке басылып, бұрынғыдан бетер еркінсіген шолақ белсенділер бас көтергенді қанға бөктіретін болды. Қазақ даласында ұлы жұт басталған. Ауылдардағы, алыс аудандардағы адамдардың қырылып жатқан, әрбірінген адам етін жеуге дейін барған сорақылықтар туралы ешбір жергілікті басшы қызметкерлер жоғарыға баяндаған жоқ. Тек сылап сипап қана анау ауылда, Бәленбай ауылда ашаршылық жаңағы байқалады, адамдарға азық-түлік тапшылығы байқалады деген сияқты сөздер берді. Заман Қазақстанда газетте істеп жүргенде Жұмабай Шаштай деген бас редактор бір күні архивқа барып, мемлекеттік сонда 32 жылға Социалды Қазақстанда газеттің тігінділерін алып, сол материалдарды қарап, мақала жазып алып келіңдер деді. Сонда қайран қалғаным, мен жағамды ұстадым. Сонда халық миллиондап қырылып жатыр қазақ. Ал ана газетте социализмнің жаңағы жеңіске жетіп жатқандар туралы бір жеңімпаз репортаждар аштық туралы бір ауыз сөз жоқ. Мәшһүр Жүсіп Көпеев келер жылы сүйектерін қайда шашылып қалғанын білмессіңдер деп өлерінен жыл бұрын өзіне ас беріпті. Айтқандай-ақ келер жылы кісі бойындай қар жауып, боран қасқыршылып, 1931-дің қандазу мешін жұты күллі қазақ даласын албастыдай басып жатты. Шешем мені мен емізулі қарындасымды алып, төркініне қарай кетіп бара жатты. Мақсаты бізді сақтап қалу, кеш құрмет. Үйірлі қасқыр алдымызды орап, о жағымызға бір шығып, бұл жағымызға бір шығып айнал соқтай берді. Шешем айғайға басып, таяғын шолтаңдатқанымен қасқыр бәрібір әлсіз екенімізді аңдаған еді. Шешем қасқырды алданқырап қалдыру үшін құндақтаулы қызын жерге қойып, аштан бұратылып әзер келе жатқан мені арқалап алып жөнеп берді. Сөйтіп елге жетіп, улап-шулап қайта келгенде там-тұм болып шүберек қана қалған екен. Аштық алаш баласының буынына түскенде большевик көсемдерінің қазаққа деген қысас саясаты да барынша күшін енген. 1931 жылдың жаманатты хабарын Кремльден Қазақстанға Анастас Микоян жеткізеді. Микоян 30-шы жылдар үкімет төрағасының орынбасары, КСРО жабдықтау сауда министрі болатын. 1931 жылы ақпан айында сол Алматы қаласына келіп, Қазақ өлкелік партия комитетінің бюросының мәжілісін өткізіп, соған қатынасады. Сонда Қазақстанға сол кездегі жаңа тәртіп бойынша 2 айдың ішінде қаңтар ақпан мемлекетке тапсыратын мал басының 70% орындау туралы ол мәселе көтерді. Іздегенге сұраған Калашопин елді шектен тыс ет салығына жүгіндіреді. Ондағы шешім бойынша қолда бар малдың 50% ет өткізіліп, қалған колхоздың өзінде қалуы тиіс болатын. Және қай ұжымның қанша бас мал өткізері жыл бұрын жинап алынған есеп бойынша жүргізілген еді. Ал жыл бұрын социализм ұранына еліккен шолақ белсенділер өз иелігіндегі мал басын бар мөлшерінен асырып көрсеткен. Ауылнай біткен атқа қонып, қара халықтың үстінен қамшы үйіруді үдетіп әкетеді. Ал салықтан жиналған мал ет өткізіліп, Ресейдің орталық қалалары мен Сібір қиыр шығысқа жөнелтіліп жатты. Голощекин немесе Сталин әрбір қазақтың ауылына оның қорасына барған жоқ. Жергілікті жерде іске асырған тікелей өзіміздің қазақтың басшы қызметкерлері мен ауыл белсенділері. Қарқаралы ауданында 31 жылы аудандық атқару комитетінің төрағасы Түйебай деген кісі
мал жинап алып кел деген тапсырманы орындамағы үшін бір адамды арбаның дөңгелегіне байлап тұрып сабаған. Жарты жылда Қазақстандағы барлық малдың 80% етке өткізілген. Қазаққа қырғын тап тұру үстіне білек сыбана кіріскен Голощекин 1931 жылы 9 желтоқсан күні жолдастар, отанымызға жүн керек, қысқа мерзімде 100 тонна жүн өткізіңіздер деп жарлық шашады. Мүмкін емес еді. Өйткені мұншама мөлшерде жүн беретін аша тұяқ жоқ. Болса да қазақ қыста қой қырықпайтын. Алайда қара басының амандығы үшін ағайын туғанды құрбандыққа шалған ауыппарком хатшылары мен шаруашылық меңгерушілері әр қазақтың желкесіне тұрып, қорасындағы бірдекіл қараның жүнін сыпырып алады. Қырқылған арық қой суықтан қырылып жатты. Ұлы жұт Қазақстанның 8 қиыр 4 тарабын бірдей шарпыды. 1930 жылдың өзінде 313 мыңның үстінде, келер 31 жылы 755 мың қазақ аштан өлген. Бұдан ары қарайлайтын ештеңе жоқ еді. Ел қонысын тастап, бет ауған жаққа босып кете барды. Босқындардың жалпы саны қанша дейтін болсақ, Қазақстаннан шығып кеткен осы біздің кеңестер одағының ауқымындағы босқындардың саны 600 мыңның айналасы. Сонымен бірге шетелге кеткендер бар. Шетел деп біз әрине кеңестер одағының территориясынан тыс жерлерді, Қытайды, Ауғанстанды айтып отырмыз. Шетелге кеткендердің саны 100 мың адамнан аспайды. Олардың кеткені дұрыс әрине, неге олар аштан қырылу керек осы жерде отыр? Өкінішке қарай атамекенінен ауып, жат жерді паналай барған қазақтың о жақтағы тағдыры да қыл үстінде. Бір үзім нан, бір күндік жарықтың өтеуі олардың адами, рухани келбетін жалаңаштады. Сол кезде сұмдықтар болған, бала сатқан, балаларын сатқан ғой жаңағы. Астыққа сатқан балалар. Сөйтіп біздің қарагөз кішкентай бүлдіршіндеріміз кім көрінгеннің қолында кетті ғой жаңағы. Кішкентай-кішкентай балалар. Бұл балалар енді құл боп егін егеді айтады, шаруа жайында жүреді. Қыз балалар есейе бергеннен кейін сол сарттың біреуінің қатыны болып кетеді мысалға айтайық. Осылай-осылай тарап-тарап ел керемет шығынға, моральдық рухани шығынға ұшыраған. Сталиндік зұлматтың отын маздатып отырған жендеттер енді қазаққа мүйіз салығы мен шүбірек салығын салған, жинап алып түк қоймай өртеп отырған. Бір өрге иті сығарға беті қалмаған қазақтың мүйіз салығынан құтыла алмасы анық еді. Ал ескі құсқы киімдерін алаша сырмақтан тартып қыл аяғы қыл арқанға дейін сыпырып алған шүбірек салығынан кейін қазақ бір жола тышқан аулаға көшкен болатын. Қас қылғандай сол жылдар даладағы тышқандар да құрып кетіпті деседі. Камиль Ақышев деген кісі бар. Алтын адам тапқан. Осы кісі кем тара демеді. Қолының бар күйік болғаны жарты денесі. 32 жылы аштықтан өліп жатырмын дейді. Пештің түбіне жығылып болғанда кім жартылай өртеніп кетіппін дейді. Бәрі қырылып болған дейді. Біреуге басымды көтер дейді. Қарасам, нағашым Қанышы Сәтбаев екен дейді. Сол кезде Қаныш Сәтбаев Жезқазған қаласында тұрады. Баянауылдағы ауылына пикап деген машинамен келіп дейді. Ауыл ешкім жоқ, қырылып сонан 8 баланы жұрттан тауып алды, соның бірі менмін дейді. Сол 8-іміздің машинаның үстіне жатқызып алып тіріде немен әкеп келді дейді. Жезқазған әкеп келді дейді. Ол кезде ол кісінің үй іші орыс кісі дейді. Жиіркеніп бізден. Бетімізден, жаңағы қап-қара кірімізден қараған жоқ, айғайлап отырып әке кісіге бәріміз жұдырды дейді. Сол бәрімізді оқуға түсірді дейді. Сол 7 баланың алтау әкеден келді. Ресейдің 1931 жылдан жарық көріп келе жатқан «Знамя» журналы өзінің 89 нөмірінде Совет үкіметі 1928 жылдан бері қай елге қанша пұт астық сатқанын жариялайды. Бақсақ, 28 жылы шетелге 1 миллион пұт астық сатылған, 29 жылы 13 миллион, 30 жылы 48,3 миллион пұт астық шетел асқан. Ұлы жұт қазақ даласын жайпап бара жатқан 31 жылы 51,8 миллион, келер жылы 18 миллион пұт астық Совет үкіметінен сатылымға шығарылыпты. Ал сол 32 жылы қазақ бірінің етін бір жеп жатқан болатын. 1932 жылы командировкамен Кент қаласына бардым. Машинадан түстім. Айналада тірі жан көрінбейді. Ештеңе жоқ. Ұзыннан салынған қора ғана тұр. Есігін ашсам, үлкен қораның іші қатар-қатар жиналған мәйіттерге толы. Кейбір адамдардың көздері ашық жатыр. Бірақ әніміне өлетіндер көрініп тұр. Жан-жағыма көз салсам, бір ошақта үлкен қазан қайнап тұр екен. Бірдеңе пісіп жатыр. Қақпағын ашсам, қайнап жатқан судың ішінен жас баланың бірде аяғы, бірде қолы, бірде өкшесі көрінеді. Міне,
Сол кезден бастап мен халық жауларының жауы болдым. Наркомзем, мысалы үшін, 1933 жылдың басына дейін Қазақстанда қысқарған халықтың санын 1,831,000 адам дейді. 33 жылды есептемегенде. Ал бірақ та 33 жыл аштық жалғасты ғой. Бұдан ары қол қусырып қарап отыруға болмайтын, бірақ қолдан келер қайран да жоқ. Күллі қазаққа сауын айтып, жылу жиып, 21 жылғы аштықтан жұртын сүйреп шыққан алаш азаматтары бұл кезде атылғаны атылып, аман қалғаны итжеккенде иттірлік кешіп жүрген. Ал елдің ішіне іріткі салып, сырттай қызықтаған большевизмнің айтағын еріп, ел жақсыларын өз қолдарымен матап берген қазақ коммунистерінің бар қайраны орталыққа аштықтың барысын айтып, есеп беру ғана еді. Ақмолада өткен күн балуан Шолақ туған. Міне Қасымханда олар жағы. Бір жан туған. Жаңағы атақта бір ай салып жүрген туған ауылдар бар. Осы бір ауылдың ақсақал өткен жылы қайтыс болды, 22 жылы туып еді. Сол 31 жылы аштықта кішкентай баламын дейді. Сол кезде Балмағанбет, Жармағанбет деген ағайын екі-үш адам зат болды дейді. Солар түнде кетіп болады да, анау Астарқан жаққа бар, Астарқан ауданын айтып отырмын. Мына жақта жаңағы Ақсу жағын өтіп кетіп, орыстардың жаңағы малдарын ұрлап әкеп, сойып, орманшын асып апарып, бізге әкеп береді дейді. Жеп аламыз дейді. Сонда қызыл жағалар дейді әкесі, сендер ет жепсіңдер ғой. Ет жегендердің ішің ба, неге өлмейсіңдер, неге сендер тірі тұрсыңдар деп тексереді дейді. 1932 жылы 4 шілдеде өлке парткомының бірінші хатшысы Голощекинге Хавит Мүсірепов бастап, қазмен баспа меңгерушісі Мансұр Ғатулин, камвуздың проректоры Емберген Алтынбеков, орынбасары Муташ Дәулетқалиев, Госплан энергетика секторының меңгерушісі Қадыр Қуанышевтер қол қойған бесеудің хаты түседі. Хатта қазақты жайлаған аштықтың ащы шындығынан деректер келтіріліп, Баргүл Типан социализм саясатындағы асыра сілтеулерде жатқаны баяндалған. Алайда бесеудің хаты 15 шілдеде өткен Қазақ өлкелік бюросы мен өлкелік басқару комиссиясының біріккен мәжілісінде ұлтшылдықтың анық көрінісі. Қазақстандағы социалистік қайта құру ісінде қол жеткізілген күллі жетістіктерді толығымен бүркемелеп, тек теріс сәттерді бадырайтып көрсету. Өлкекомның жүргізіп отырған барша бағытын сынау деп танылады. Хат иелері жөнге салынады. Қателескендері мойындатқызылды, сөйтіп оның бәрі өздерінің өкінген, опынған хаттарын бәріне жинап алып тағы арнайы бюрода қарап, бұлар біздің социалистік құрылыстың жетістігіне кір жауушылық бұл, бұлар біздің қолдап әсе ұсақ кемшілікті дабырайтып көрсетіп отыр, бұлар ұлтшылдық көзқарас бұл, бірақ бұлар бұрын ешқашан бұндай қателік жасамаған еді, енді сондықтан әрі мойындап отыр қателіктерін, сондықтан кешіреміз деп әйтеуір бір сөгіс беріп сөйтіп қойған болатын. жылғы бірінші қаңтарға республикадағы мәлімет бойынша 47 миллион бас мал болса, ұсақ малға есептегенде. 34 жылдың 1 январында сонан 4,5 миллион ғана қалған екен. Алайда мал түгендерлік сыйқы жоқ қазақтың. 1897 жылы Ресей империясында алғаш рет халық санағы жүргізілген. Онда қырғыздың саны 201,000, тәжік 350, түркімен 281, өзбек 726,000 екен. Қазақ 4,84,000 адам деп көрсетіліпті. Күллі Орта Азия халқы қазақтың жартысына да жетпеген. 1911 жылғы санақта қазақтың саны 8,000,000 үстінде еді. Арада 28 жыл өтіп, 1939 жылғы санақта түркімендер 760,000, қырғыз 750, тәжік 900,000 шығып, өзбектің саны 3,900,000 жеткен. Ал қазақ небәрі 2,300,000 ғана болыпты. Қазақ содан қайтып 1929 жылғы санына 1970 жылы әрең ілінген. Соныменен ресми 32 жылдың есебі шығарылған қырылған қазақтың Қазақстан халқының ол 2,300,000. Ал енді 21 жылы шықау шегіне жеткен ашаршылықтың шығыны 1,700,000. Сонда ол екеуін қоссаңыз қарапайым арифметика 4 миллион халықтан біз айрылған болып шығамыз. От голода погибло в 1929-1933 годах почти 40% казахов. У нас было бы примерно 45-50 миллионов человек. Все, почти 40% просто от голода погибло. Бұл бүгінгі жұрттың әттің айы. Ал ол замандағы ахуал мүлдем кері қарет.
4 миллион қазақтың сүйегінің үстіне социализм орнатып берген Голощекин 1933 жылы қаңтарда табанды коммунист деп мадақталып, бүкілодақтық лауазымды қызмет жоғарғы төрелік сотты басқаруға аттанады. Қазақтың қолдан ұйымдастырылған қос аштықта жер бетінен көшкен 4 миллион қандасты айтып, азат тұтылуына әлі ұзақ 58 жыл бар болатын.